Түркістан төрінде қаламыздың төл перзенті, нұртастанушы, журналист, жазушы Гүлсім Оразалықызының шармашылық кеші өткізілді. Кештің мақсаты Нұртас Оңдасынов кітабының тұсау кесері, сонымен қатар аталған кітаппен таныстыру. Қаламгер көбіне көркем шығармаларды мемлекет қайраткерлері туралы жазған. Кеште ол өз туындылары мен еңбектерін халыққа ұсынды. Осы кітапханаға көптен бері жолым түспей жүреді, бүгін жолым түсті, мен өте қуаныштымын. Түркі тілдес халықтардың кітапханасы екен. Біз түркі әлемі кезінде өте мықты болғанбыз. Біз бірақ ол тарихымызды енді-енді ғана түсініп, енді-енді ғана біліп жатырмыз. Көп деген тарихтар беті ашылып жатыр. Сондықтан мынандай бүгін алмағайып заманда өте бір күрделі қоғамда тұрмыз қазір, күрделі уақытта тұрмыз. Сондай кезде біз қашанда түркі халықтары бір болуымыз керек, бірге болуымыз керек. А оны бізге түсіндіретін, бірге болуды түсіндіретін ол әдебиет. Сондықтан мына кітапхананың қоры жылдан жылға көбейіп тұр екен, мен саған өте қуаныштымын. Бүгін бір керемет, жақсы сұхбат өтті, әңгіме өтті, мен саған рахмет айтам. Гүлсім Оразалықызы, белгілі қайраткер, қазақтың қайталанбас тұлғасы Нұртас Оңдасыновтың батасын алған. Оның сеніміне кіріп, аманаттап, тапсырған жазбаларына қиянат жасамай, жазбаларын жаңғыртқан, саналы ғұмырын журналистика саласына арнаған. Өте ерекше нәрсе, барда мен талай кездесулерде болып жүрмін ғой, осы тағда Алматыда ұйымдастырылып жатыр. Менің балалық шағым туралы ешкім сұраған емес. Балапандардың есінде ғой. Ол балалық шақ ол саған өмір бойы жақын нәрсе. Сен өмір ұмытпайсың. Тіптен жасың ұлғайған сайын сенің ол ана 40-50-дегі жасың емес, сен балалық шағың ойыңа түсе береді, түсе береді. Әкең түседі, шешең түседі, сосын балалық шағың өскен ортаң анау сол түседі. Сондықтан сізге көп рахмет. Менің жүрегімнің түкпірінде жатқан бір сырымды суырып алайын деп тұрсыз. Иә. Мен сол сырдың бойында сырға бір 5 километрдей жердегі Нұртас ауылында бұрын ол Андреев ауылы болып есептелінетін. Бұрын совет үкіметінің кезінде солай еді ғой. Мәскеудегі бастықтардың атының барлығын бір-бір қалтырсап қоса бүйте оның Ворошилов деп қоя беретін сондай Андреевка деген ауыл болған бұрын. Сол ауылда туып өстім. Бірақ менің шешем емес, әкемнің түпкі шыққан жері Ұлытау. Біз сол жақтың наймандары болады менің әкелерім. Бірақ менің ауылымда өскен азаматтар біледі, нұраштар біледі, менің жаңағы әкемнің ағасы Дәулет деген кісі болған. Ол кісі өте бір сондай адуынды, елге сөзін өтетін, өз бойы 2 метр керемет әдемі кісі болған болатын. Майдан әкелері сенің әкелерің ол менің әкемді жақсы білет. Дәулет пен Оразалы қандай адам болды деп десең, ол Саратовна еще біледі олар. Сол кісі неге тұрғанда, Ұлытауда тұрған кезінде бір байдың қызына ғашық болады да, сол қызды алып осы жаққа қашады ғой, жаңа Дәулет атамыз біздің. Осыны оның артынан қайта барып менің әкемді бала, 2 жастағы баланы 10 алып келеді. Міне сөйтіп біз осы жаққа орнығын келгенбіз, менің ата бабаларым келген. Ал енді Нұртас ауылына қалай барды дейміз. Сонда менің жаңа Дәулет деген әкем, мен Нұртастың ауылында тұрамын деп, мына неге отырарымыз жақта тұрған жерінен көшіп осы ауылға келді. Именно сол мен ана өкімет басқарып отырған Нұртастың ауылында тұрамын деп сол ауылға көшіп келген. Балдыжекің жағаң айтып отыр ғой, Ресей найман болды, Ресей бежбан болды деп, сол Ресейдің біреуі біздің менің әке шешем болды. Ол ауылға келуіміздің тарихы солай болды. Нұртас Оңдасынов жайлы бірнеше кітаптар жинақтаған жанның айтары да, айтпағы да мол екен. Әрбір сөзінен ұлтқа деген жанашырлық пен парасаттылық байқалған, өмірде көргені мен көңілге түйгені мол жанмен өткен уақыт ерекше әсер қалдырды. Түркістанымыздан қаншама керемет жақсы ақын жазушылар шыққан, жақсы елдің аузында жүрген азаматтар шыққан, сол өзімнің бір жақын досым Гүлнар Шамшиева жылда келіп Түркістанға бір мектепте оқығанбыз. Ол келгенде мен ойлаймын, өзім келе жатқанда
Аталған шарада жас домбырашылар өз өнерлерін көрсетті. Құлбек Ергөбек ағамыз негізін қалаған түркі тілдес халықтары кітапханасының директоры Мария Құршбаева бастаған ұжым төркіндеп келген жерлес апайларына сый құрмет көрсетіп, барша қатысушыларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Түркітілдес халықтар кітапханасында бастау алған кеш Фараф кітапханасының акт залында сыр сұхбатқа ұласты. Шығармашылық кешінде шараның басты қонағы мен сырлы сұхбат жүргізілді. Журналист жазушының өмірі мен шығармашылығына шолу жасап, ашық та тағылымды сұхбат болды. Ладым, ол қалыпты ойлайды. Мінекей, мүмкін біздің жаңағы 30 жылғы қателігімізде осында болып тұр. Ал оңдасынып атаның бойында осы қасиет болды. Ол кісі жаңа Қонаевтың кітабында да жазылған өмірет осылай деген кітабы бар ғой осының. Сонда айтады, оңдасынып кабинетте отырмайтын, жанына көмекшілерін алып алып, жаңа мөрінің қалтасына салып алып, бүкіл Қазақстанды аралап кететін. Сөйтіп жүрген жерінде печатты қойып, ақшаны бөліп, мәселе кездессе, проблема кездессе шешіп жүре беретін дейді. Оны дәлелдейтін мен архивтен екі күнделік таптым. Біреуі Павлодар облысына барғанда біріншісі осы оңтүстік Қазақстан, Қызылорда облыстарын аралаған менің екінші кітабыма екеуін де толық енгіздім. Соғыс кезінде. Сонда бір-бір айдан жүрген. Қазір министрлер бір ай емес бір күн жүрер ме екен? Екі күннен кейін ана риксте жатады, рахаттан демалады да қайтады. Мінекей біздің атамыз солай қызмет, халыққа солай қызмет жасады. Бәрекелді. Нұртас Оңдасынов зейнетке шыққаннан кейін 5 томдық кітап жазған. Онысы арабша, парсыша, қазақша түсіндірме сөздік. Мәскеуде тағы да көптеген естеліктер жазған. Солардың бірін маған тапсырды деді журналист, жазушы Гүлсім Оразалықызы. Менің жерлестерім, туыстарым, мына өзімнің туған ауылымнан Нұртас ауылынан келіп отқан осы жерде кластастарым отыр, туысқандарым отыр, бауырларым отыр. Осы Түркістандық мына жерде құрбы құрдастарым отыр менімен жолдас болып кеткен осы кесемді жапырлап қарсы алатын. Барлықтарыңызға рахмет айтамын. Мына музейдің қызметкерлері отыр мына жерде. Жаңағы Нұртас Оңдасынов атындағы қордың қызметкерлеріне ерекше айтамын рахметті. Әйтпесе сені осы кісілер мені түсініп, осы кісілер мені қолпаштап түсінбесе бұл кеште болмас еді. Ал Нұртас атамыз әлемі түпсіз терең тұңғиық екендігін ұғынып, жан қырларымен жақыннан танысып, ұрпаққа насихаттау қажеттігін кешке қатысушылар шын сезінді. Гүлсімнің осынша уақыттан бері сондай еңбек сіңіріп жүргеніне, жақсы кітаптарды дүниеге әкеліп жүргеніне, бүгінгі оқырмандардың көңілінен шығатын дүниелерді жазып жатқанына біз қатты бек ризамыз. Маржан Бекжігітқызы, Қыдырәлі Бекжанов, Тұран, Түркістан.